ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух құрметті жамағат алла тағала басып келген қадамдарымызға сауаптан жазсын жасап жатқан құлшылық ғибадаттарымызды қабылдыққа жазсын бүгінгі біздің оқитын аятымыз бақара сүресінің 185 сексен бесінші аяты болады алла тағала бұл аятта жалпы рамазан айы туралы ол қасиетті айда ораза أين يعني قرآن تسكين جايلة بزيارة بيان دا يد قرآن الله تعالى أستعذ بالله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر Иридуллаху бикум лийсара ва ля йриду бикум ул-усру. Ва литукмилуль-идда ва литукбируллаха ала ма хадакум ва ля аллакум ташкуруун. Рамазан айы адам баласына тура жолға бастаушы айқын дәлелдерде хам ақиқат пен жалғанның аражығын ажырататын Құран түсірілді. Сендерден кім Рамазан айына жетсе, ораза ал біреу науқас не сапарда болса басқа күндерде санын толтырсын алла сендерге жеңілдік қалайды қиындықты қаламайды ендеше қаза болған күндерді толықтырыңдар сендерді тура жолға салған алланы ұлықтаңдар бәлкім сендер шүкір етерсіңдер дейді яғни құрметті жамағат алла тағала құранда баяндағандай бұл рамазан айы бұл айда алла тағаланың қасиетті кәләмі құран кәрім толықтай түсірілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям мынандай бір дұғасы баре алла тағалам бізге мынау ереже айын және шағбан айын берекелі ете көр және бізді рамазан айына жеткізе көр дейді қазіргі күнде құрметті жамағат біз ереже айында тұрмыз алла тағала ұстап жатқан оразаларымызды қабыл етсін жасап жатқан амалдарымызды қабыл етсін дейміз шағбан айына және қасиетті ай болған рамазан айына алла тағала бізді жеткізсін жалпы рамазанды рамазан қылған 12 айдың сұлтаны қылған ол құран кәрімнің құрметі үшін болды құран кәрімнің ұлықтығы сонда алланың қасиетті кәләмінің құрметіне рамазан айы басқа айлардан үстем болды және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям осы құранның құрметіне алланың қасиетті кәләмінің құрметіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям саидул мурсалин яғни барша пайғамбарлардың мырзасы болды жәбірейіл періште басқа пай, басқа періштелерден үстем болды төресі болды не үшін алла тағаладан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламға осы құранды уақиды жеткізген үшін рамазан айында және бір түн бар ол түнде, де басқа түндерден мың есе хайырлы болып саналады осының баршасы құрмет жамағат қасиетті құран кәрімнің құрметі үшін құран кәрім деген не ол алла тағаланың қасиетті кәләмі жалпы бізге адамзат баласына ақиқат пен жалғанды ақ пен қараның ара жігін ажыратып беретін жалғыз кітап және аяттың жалғасында кім сіздерден рамазан айына жетсе оразасын ұстасын дейді және біз пенде болғандан кейін адам болғандан кейін арамызда әртүрлі адам болады рамазан айына алла тағала жеткізсе де бірақ оразаны аузын бекітуге рамазан айын оразасын ұстауға шамасы келмей жатады кейбірі сапарда болып жатамыз алла тағала бұндай адамдарға қиындық қаламайды екен керісінше жеңілдік қалайды сондықтан алла тағала аяттың жалғасында егер қайсыларың науқас болсаңдар немесе сапарда болсаңдар сол күндерді басқа күндерде толтырып беріңдер дейді не үшін аллаға шүкіршілік ету үшін дейді сондықтан да құрмет жамағат мынау ереже айын шағбан айын берекелетіп, пайғамбарымыз саллаллаху салам дұға жасағандай баршамызды төрт көзіміз түгел рамазан айына құран айына жетуге нәсіп қылсын